Қостанай облысының оңтүстік аудандарында 30 инвестициялық жобаны жүзеге асыру көзделіп отыр. Оның басым бөлігі мал шаруашылығына қатысты. Арқалық, Жангелден, Амангелді аудандарында бордақылау алаңдары ашылып, ет салқындатқыш цехтар пайда болады. Алдағы 3 жылға жоспарланған жаңа жобалар жайлы тілші репортажы. Қостанай облысының оңтүстік аудандарын дамытуға бағытталған инвестициялық жобалардың ауқымы кең. Жоспарлағандай жүзеге асса, өңірдің өрлеу кезеңі басталмақ. Оның алғашқы нәтижелері де жоқ емес. Мысалы, Арқалықта бір жыл бұрын ашылған тері өңдеу зауыты өз өнімдерін шетелдерге шығара бастаған. Айына 120 тонна қарамалдың терісін өндейміз. Соның 80% экспортқа кетеді. Мына Өзбекстан, Ресей, содан кейін Украина. Қазір көбі мынау неге кетеді? Прибалтикаға. Кәсіпкер тері өңдеумен шектелмей, былтыр Былғарыдан түрлі бұйымдар тігетін цех ашты. Қазір арнайы сырт киім, сөмке, ер тоқым сияқты заттардың 10 шақты түрін шығарады. Болашақта өндіріс ауқымын кеңейте түспек. Закупили уже оборудование. Түрлі белбеулер дайындайтын құрал жабдықтар сатып алдық. Одан бөлек балаларға арналған кроссовка, жазғы жеңіл аяқ киім тігу ойымызда бар. Оның табаны жайлы болу үшін тек Былғарыдан жасалады. Мал шаруашылығына қолайлы оңтүстік аудандарда негізінен ет өндірісіне көңіл бөлініп отыр. Сондықтан бірнеше бордақылау алаңын салу мақсаты тұр. Арқалық қаласын мысалға алсақ, 10,000 бас малға бордақылау алаңын ашу жоспарлауда. Инвестицияның сомасы 4,5 миллиард теңгені құрайды. Және де арнайы атап өтуге болады, 100 жұмыс орны ашылады. Осы жоспарлар іске асқан кезінде оңтүстік аудандарының экономикалық көрсеткіші 2,5-3 есе көтерілуге тиіс. Инвесторларды Торғай өңірдің жер қойнауының байлығы да қызықтырады. Осы аумақта фабрика мен кен байыту комбинатын салу ниеттері бар. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24.